Сәлем баршаңызға, есімім Гүлнұр. Менің мастер-классымды таңдап көріп жатқандарыңызға көп рахмет. Болашақта осындай мастер-класстар кездесетін болады, сондықтан да жоғалтып алмас үшін колокольчик белгісін басып, каналыма жазылып және де лайк басып кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Ал енді бүгінгі мастер-классқа келетін болсақ, бүгінгі мастер-класста біз осындай шапка тоқуды үйренетін боламыз. Бұл кішкентай қызға тоқылған, шашы қалың болғандықтан мен 54-ші размерге тоқыдым. Енді бұл шапканы тоқудың жолы өте оңай, ешқандай да қиындығы жоқ. Мінекей, осылайынан шапка бейне ретінде де кигізсе болады, не болмаса қайырып қойса да болады. Қайырған кезде арт жағындағы шоп көрінбейді. Мынау қайырған жерге дейінгі, қайырғаннан ары қарай басқаша тігіледі. Бұның бәрін бүгінгі мастер-класста мен көрсететін боламын. Бізге ең алдымен тоқу үшін мен осындай жіп алдым. Сіздер кез келген жіпті алып тоқи берсеңіздер болады. Жіп Alize Baby Best деген жіп, 100 граммда 240 метр бар. Ары қарай құрамына келетін болсақ, 90% акрил, 10% бамбук. Яғни өте жұмсақ, баланың басына өте жағымды. Қаласаңыздар, ішіне астар тіксеңіздер болады, бірақ бұл мына жіппен 2 қабаттап тігілгендіктен маған астардың қажеті жоқ. Бұл онсыз да қалың болып тігілді. Және де екіншіден бізге әрине крючок керек болады. Мендегі крючок номер 6 миллиметрлі. 2 қабаттап тоқылғандықтан мен қалың қылып алдым. Және де мынандай пышный болып тұрсын деп. Одан кейін сантиметровая лента, сосын жіп керек болады, жаңағы тігу үшін, қию үшін, және де үлкен көзді ине керек. Артындағы шоғын тігуге осындай ине керек болатын болады. Олай болса менімен бірге болыңыздар, ешқандай да қиындық жоқ, атап өткендей видеоны соңына дейін көріңіздер. Олай болса мастер-классымызды бастаймыз. Ең алдымен крючогымызға так 34 воздушная петля теріп алатын боламыз. 34 воздушная петля теріп аламыз. Ол үшін ең біріншісін қатты тартпаймыз. Бұл менде 1 болып есептеледі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, дәл осылай 34 воздушная петля теруіміз керек біз. Мінекей мен 34 воздушная петля теріп алдым. Енді біз мынау басталған жағы бар ғой, мынандай қысқа жіп жағымыздан мына біріншісінен бастап 8 петля санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-ін тастап 9-шыға маркер ілетін боламыз. 9-шы петляға маркер ілеміз. Басқа түсті жіп білсеңіздер де болады. Енді бірінші қатарды тоқимыз. Бірінші қатарды тоқу үшін тағы да бір воздушная петляға көтереміз. Мінекей, бірінші қатар тең 25 петля без накида тоқимыз, плюс 1 соединительная петля тоқимыз. Кеттік. Мен бір воздушная петляға көтердім. Ары қарай мынау жартысынан, яғни осы жерден бастап без накида, 25 без накида петля тоқитын боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осылай 25 воздушная петля теріп шығамыз. 23, 24, 25. 25 петля без накида тоқып шықтым. Енді біз бір соединительная петля тоқимыз. Ол үшін мына тұрған маркерімізді алып тастаймыз. Дәл осы маркер тұрған жерге соединительная петля тоқимыз. Жай ғана осылай 2 қабырғасынан, бірақ 2 петлядан бірақ өткізіп аламыз. Енді келесі бізде екінші қатар. Екінші қатарда біз 26 петля без накида тоқып шығамыз. Мінекей, бірінші қатарымыз бітті. Бір воздушная петляға көтереміз. Кітаптың бетін біз қалай ашамыз? Осылай ашамыз ғой. Дәл солай бұрамыз тоқымамызды. Бұрып,
мына бірінші тұрған бізде воздушная петля, бұл емес, келесі петляның жартысы, яғни біз жақтағы емес, арғы қабырғасынан бастап петля без накида тоқимыз. 1, 2, 3, 4. Дәл осылай қатардың соңына дейін тоқимыз, пока біз мынау соңғы петляға дейін тоқимыз. Яғни біз 25 петля тоқимыз, 26-сына келген кезде бірге тоқимыз, 26-сы. Так, 24, 25. 26-шы бізде ол соңғы петля. Соңғы петляны дәл мыналар сияқты жарты қабырғасынан емес, яғни бір қабырғасынан емес, екі қабырғасынан бірақ тоқимыз. Неге? Дәл осы жерден салып, екі қабырғасын бірге іліп аламыз да, петля без накида тоқимыз. Бұл бізде соңғы 26-шы петля. Бір воздушная петляға көтереміз, тоқымамызды бұрамыз. Енді үшінші қатар. Үшінші қатарда біз 26 петля без накида плюс 2 петля тоқитын боламыз. Оны бірге тоқимыз. Ары қарай кеттік. Міне, біз тоқымамызды бұрғаннан кейін, мына жақта жаңа соңғы петляны біз екі қабырғасынан бірдей алдық. Енді бұрғаннан соң бірінші петляны дәл солай екі қабырғасынан бірдей аламыз да, петля без накида тоқимыз. Ары қарай кеттік. Екінші петлядан бастап біз жарты қабырғасынан, яғни арғы жақтағы қабырғасынан тоқитын боламыз. 2, 3, 4, 26 петляны өз бетімізше тоқимыз. Неге? 25, 26 соңғысы. Мына жағына келген кезде екі қабырғасынан бірдей өткізбейміз. Тек қана бір қабырғасынан ғана өткіземіз. Ал соңғы аяқ жағында міндетті түрде екі қабырғасынан бірдей аламыз. Мына менде 26-шы воздушная петля. 26-шы петля без накида тоқыдым. Енді ары қарай мына жерден ақырын байқап қарасаңыздар, мінекей мына жерде менде осындай бір петля тұр. Дәл ортасында міне. Мінекей. Мына петля тұр, е? Осы петлядан осы петляны іліп шығарамыз. Осылайнан. Келесі менде мына жерде тағы бір, мына біздің 8 талымыз еді. Келесі мінекей. Осы жартысынан, 8-ші петлядан крючогымызды, мына жағынан санағанда 8-ші петлядан крючогымызды өткіземіз, жұмыс жібін шығарамыз іліп. Келесі мына жаңағы ең шыңында тұрған дедік қой, ең басында тұрған петлямыздан бірге қосып шығарамыз. Сонда бізде крючогымызда 2 петля қалды, екеуін бірге тоқимыз. Міне осындай болады. Одан кейін келесі мынау 8-ші петлядан соединительная петля тоқимыз. Кіргіземіз, екеуін бірге тоқып жібереміз. Міне, осымен біздің 3-ші қатарымыз аяқталды. Енді 4-ші қатар тоқимыз. 4-ші қатарда біз 28 петля без накида тоқимыз. Жаңағындай бір жаңағы воздушная петляға іліп аламыз, көтеріп аламыз. Артқа қарай келесі айналдырамыз да, бірінші емес, екіншісінен бастап жарты қабырғасынан бастап петля жаңағы петля без накида тоқимыз. 1, 2. Жаңағындай қатардың соңына дейін тоқып шығамыз. Қатардың соңғы жеріне келген кезде кездесеміз. Яғни соңғысын тоқымаймыз. 28-ші петляны тоқымаймыз. Оны бірге тоқимыз. Так, 27. 28-шіні жаңағы аяқты қалай тоқыдық, солай тоқимыз. Яғни екі қабырғасынан бірдей өткіземіз. Да? Петля без накида тоқимыз. 28. Мінекей. Осылай болды. Енді келесі қатар. Осы жерде айта кетейін, мына яғни қатарының соңына келген кезде соңғы петляның екеуін екі қабырғасынан бірдей алып тоқимыз. Және де бұрғаннан кейін қатардың басында екі қабырғасынан бірдей алып тоқитын боламыз. Мына жақта ондай нәрсе істеудің қажеті жоқ. Тек қана қатардың мына бетіндегі қатардың соңы мен басында ғана. Әрдайым солай жасаймыз.
келесі қатар бізде так 5-ші қатар. 5-ші қатарда так 28 петля без накида плюс 2 петля тоқимыз. Жаңағыдай бір воздушная петляға көтереміз, тоқымамызды бұрамыз. Воздушная петлядан кейінгі бірінші петляның екі қабырғасынан бірдей бірінші петляны тоқимыз. Бір. Осыдан ары қарай өз бетімізше 28 петля без накида тоқитын боламыз. Так, 27, 28 соңғысы. Алдыңғы қатардағыдай, мінекей, мына жерде бізде жаңағыдай бір жіп тұр, петля тұр. Дәл осы петлядан тағы да крючогымызды шығарып аламыз. Мына петлядан крючогымызды шығарып аламыз. Одан кейін мына жақтағы санағанда, мына жақтан санағанда 6-ші петлядан шығарамыз. Сосын жұмысшымызды іліп шығарып, екеуінен бірдей өткіземіз, алдыңғы екеуінен. Одан кейін қайтадан бір петля тереміз. Бір петля тоқимыз. Ары қарай келесі 5-ші петлядан соединительная петля тоқимыз. Осымен біздің 5-ші қатар аяқталды. Енді 6-ші қатарда біз 30 петля без накида тоқимыз. 30 петля без накиданы дәл 4-ші қатардағыдай тоқимыз. Яғни 27 петля без накиданы тек бір қабырғасына ғана тоқимыз да, соңғы петляны екі қабырғасынан бірдей аламыз. Бір воздушная петляға көтереміз, тоқымамызды бұрамыз да, қатарымыздың соңына дейін өз бетімізше тоқып шығайық. Мына бірінші емес, екіншінің жарты қабырғасынан аламыз. Мінекей мен 6-ші қатарды тоқып болдым. Енді 7-ші қатар тоқимыз. Бір воздушная петляға көтереміз. Ары қарай бізде 7-ші қатар кетеді. 30 петля без накида плюс 2 петля. Кеттік. Бұрамыз тоқымамызды. Бірінші петлядан бастап 30 петля, яғни жарты қабырғасынан, бір қабырғасынан 30 петля тоқып шығамыз. Өз бетімізше. 29, 30-шы, бұлай міне теріс қарап қалуы мүмкін, сондықтан да міндетті деп дұрыстап қарап алыңыздар. 30 жарты қабырғасынан ғана өткіземіз 30-ды. Осылай болды. Енді жаңағыдай дәл осы жерде тұрған, бас жағында тұрған петлядан крючогымызды өткіземіз. Соңынан санағанда 4-ші петлямыз. Бізде ол мынау. Осы жерге крючогымызды тағы бір рет өткіземіз. Содан жұмыс жібін іліп шығарып, осы қабырғадан бір, мына петлядан 2 рет өткіземіз да, ары қарай бір петля без накида тоқимыз. Сосын 3-ші жаңағы петлямыздан дәл осы жерден мінекей соединительная петля тоқимыз. Ары қарай бір воздушная петляға көтереміз. 8-ші қатарда біз 32 петля без накида тоқитын боламыз. Соңғысын айтып өткенімде екеуін бірақ тоқимыз. Қатардың соңына дейін тоқып болдым. Мінекей бір воздушная петляға көтереміз да, ары қарай 9-ші қатарды тоқимыз. 9-ші қатарда біз 32 петля без накида плюс соңғы 2 петлямызды қосатын боламыз. Ол үшін жаңағындай бір воздушная петляға көтердім, тоқымамды бұрамын. Енді дәл осы жерден бастап тоқимын. Бір деп соңына дейін 32-ші петляға дейін тоқып шығамыз. 32 тоқыдым. Енді дәл осы жерінен бастап, осы жеріндегі бір петля, одан кейін мына жақтан санағанда уже 2-ші петля міне. Соңынан санағанда 2-ші петлядан алып өткіземін да, мынадан қосып өткіземін. Ары қарай бір петля біз накида тоқимын. Енді соңғы қалған бізде мына жіп,
осы жіптен мінекей мына соңғы қалған мінекей жібіміз мына жерінен емес, осы жерінен алып крючогымызды өткіземіз да жібімізді мына бетіне жібереміз. Сосын мынаны бірге қосып соединительная петля тоқимыз. Соединительная петля тоқып болғаннан соң бір воздушная петляға көтереміз. Міне сол кезде біздің жібіміз осындай болады. Мына жерде ешқандай түйін, ештеңке жоқ. Ары қарай 10-шы қатарда біз бастапқы 34 петля без накидамызды соңына дейін тоқып шығатын боламыз. Неге бір воздушная петляға көтердім, тоқымамды айналдырам, біріншісінен бастап тоқимын. Неге бір, екі, үш, дәл осылай 34 петля без накида тоқып. Неге мен тоқып болдым. Менде осындай бір бөлігі шықты, шапканың бөлігі шықты. Бізде мінекей мына жерде 10 қатар болды, яғни біздің шапкамыздың негізгі узоры дейміз ба, негізі дейміз ба, осы 10 қатардан тұрады. Ешқандай өзгеріссіз осы 10 қатарды қайталап тоқи береміз, пока сіз өз размеріңізге жеткенге дейін. Мына жері қиғашынан кеткен, донышкасы дейміз ғой, бұл жақ донышкасы. Мына жағы жаңағы шапкамыздың кәдімгі аяқ жағы болады. Бұл жер былайынан қайрылатын болады. Және де жаңағы біз екі қабырғасынан бірдей өткізген жеріміз осындай тесік болып өзінше бір әдемілік беріп тұратын болады. Енді біз бұл жаңағы шапканы қай кезге дейін тоқимыз? Мен бұны қазір 54-ші бас өлшеміне дейін, яғни обхват головы 54 сантиметр. Соған дейін тоқимын. 54-ті есептеген кезде мынаны сәл қатты емес, енді сәл тартыңқырап тұрып, жаңағыдай сантиметровая лентамызбен өлшеп алатын боламыз. Осымен, пока менде 10 сантиметр болды, енді осы 54 сантиметрге дейін жеткенге дейін тоқитын боламын. Оны тоқу үшін жаңағыдай біз бірінші қатарда қалай бастадық, енді келесі 11-ші қатарымызды дәл солай тоқитын боламыз. Яғни, мына жағынан мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-шыға маркерімізді іліп аламыз. Бірінші қатарда осылай бастаған болатынбыз. Бұлай қарай 25 петля тоқимыз, 9-шыға бір соединительная петля тоқимыз. Сосын артқа қарай тоқимыз 26-ны, сосын қайтадан келеміз да 26 петля 2 жаңағы көрсеткенімдей ортасынан іліп алып тоқитын боламыз. Сөйтіп, пока может сіздерде 6, осындайдан 6 шығу керек, мүмкін, мүмкін 5-еу өздеріңіздің размерлеріңізге қарай осылай тоқитын боласыз. Бұл кішкентай қызға яғни тоқып жатырмын, енді шашы қалың болғандықтан 54 сантиметр болып тұр. Басының жаңағы обхват головы. Егер де сіздер одан да жаңағы үлкендерге тоқитын болсаңыздар, мына жерге 38, не болмаса жаңағы 40 қалсаңыздар болады, яғни 2 петля не көбейтіп, не азайтып отырасыздар. Ал мына жағы енді түсінікті. Сол өз бетімізше тоқып шығайық. Соңғы, яғни 2 бетін бір-біріне жалғайтын кезде, сол кезде кездесетін боламыз. Неге мен соңғы қатардың аяқ жағына келдім. Мынау менде соңғы петлялар. Так, 33, 34-ші петля. 34-ші петля, яғни соңғы петлядан біз екі қабырғасынан бірге өткізіп тоқитын боламыз. Енді мен мынаны ешқандай да воздушная петля ештеңке істемеймін, жай ғана осылай қоямын да крючогымды шығарып алып тастаймын. Енді біз мына басымен мына басын біріктіріп тігуіміз керекпіз. Ол үшін мына бізде осылай тұрады. Мынандай үлкен көзді инеге жібімізді өткізіп аламыз. Жіпті өткізбес бұрын мінекей былай 1, 2, 2-ден сәл ғана асырып осылай жіптеріңізді кесіп алсаңыздар болады. Мынау менде осылай тұрады. Сол осының жалғасына мен үлкен көзді инемді өткізіп алдым. Енді мына бетіне келеміз да. Осылай тұрған жерден, мына менде мынандай жері бар. Мына жерлер тұр ғой, тура сол сияқты осындай жерде кішкене ғана тесік бар. Осы петлядан былай өткіземіз жібімізді. Өткіземіз де қатты тартпаймыз. Мынау жаңағы крючогымызды шығарып тастаған жерден былай өткіземіз. Енді кішкене тартсақ болады. Сонда біздің жібіміз осылайынан петлямыз осылайынан жататын болады.
енді ары қарай мынау тура жаңа бірінші жібімізді өткізіп алдық қой, сол жерден қайтадан сол тесіктен өткіземіз да инемізді шығарамыз. Сонда мынаған сәл ұқсап тұратын болады. Енді ары қарай тігеміз. Мынау бізде оң беті, шапкамыздың оң беті. Оң бетін біз осылайынан қайратын боламыз, Сол қайыру үшін біз мына жағын теріс жағына қаратып тігетін боламыз, теріс тігетін боламыз, яғни. Оны біз былай істейміз. Мінекей. Мына жерден сосын мынау петляның түбінен үстіп жібімізді шығаратын боламыз. Шығарамыз. Әрі қарай мына бетінде жаңа біз жіпті салдық қой, тура сол бетінен де дәл солай мына біріншіден сосын біріншіден кіргізіп екіншіден шығаратын боламыз. Сол кезде біздің мына жеріміздегі шов мынау сияқты болып шығады. Бұны сіздер өздеріңіз қалаған размерге дейін, яғни қалаған сантиметрге дейін тігетін боласыздар. Примерно есептейсіздер, мінекей. Бұлай қайырған кезде шапка қалай тұрады? Маған осы жеткілікті. Өйткені мен кішкентай қызға тоқып жатырмын. Егер сіздер үлкенге тоқитын болсаңыздар, мүмкіндігінше көбірек қылып аласыздар. Өйткені сіздердің жіптеріңіз де көп болады. Мысалы 10 сантиметр алсаңыздар болады. Мен қазір көрейін, қанша сантиметр шығады. Примерно осы жерде. Менде де примерно сондай болады, 9 сантиметр екен. 8-9 сантиметр тігуге болады. Кеттік ары қарай. Мына жақтан шығардық, енді мына бетіне қайтадан өтеміз. Дәл жаңа жіпті шығарғанмен біздің жібіміз бар ғой, соны тура сол петляның түбінен саламыз да келесі петлядан шығарамыз. Мына жақта да сондай. Тура жаңа шығарған петлямыз міне. Осы жерден салып, мына жақтан шығарамыз. Мына жақта да сондай. Мынадан салып, мынадан шығарамыз. Тура осылай жаңағы өздеріңізге қажетті размерге дейін, яғни 10 сантиметрге дейін, 9-10 сантиметрге дейін тоқитын боласыздар. Тігетін боласыздар. Өзіме қажетті размерге дейін тігіп болдым. Енді міне қараңыздар. Ешқандай да мыналардан айырмашылық жоқ, осындай шов шықты. Былай оң жағына аударған кезде міне тура солай. Мына шовты былай бұрған кезімізде, яғни қайырған кезімізде ол жауып тұрады. Жаңағы оң жағынан ешқандай да білінбейді шов бары. Енді ары қарай біз басқаша тігеміз. Оны біз былай істейміз. Мен жаңа мына жақтан шығарып алдым, бергі бетінен мынау. Менде жаңағы набор жасаған беті ғой. Енді келесі беттен мен жаңағы тура жаңағы жерден қайтадан жібімді, инемді салып шығарамын да. Енді бұны біз айналдырамыз оң жағына қарай, теріс жағына қарай. Айналдырып, енді міне бізде осындай болды. Бұл жерде сәл басқашалау тігеміз. Мынау менің жаңағы набор жасаған, яғни жіп алған бетім, тігіп алған бастапқы беті арғы жағында қалды. Ал мынау кәдімгі елочка сияқты болып тұрған қабырғасы мен жағында қалды, бер жағында қалды. Енді мінекей, менің жібім осы жағында тұр. Мен мына бетіне барамын да, тура жібім шыққан жер міне, мына жер. Менде мына жақтан жіп ана инемді шығармын ғой, сол жерден қайтадан салып, келесі петлядан шығарамын. Осылай. Үстіп тігемін да. Енді бергі бетінде мына бізде елочка сияқты болып тұр, екі қабырғадан тұр, міне. Мына 1-2. Соның арғы қабырғасы, яғни міне осы жерден саламын да, мына жерден инемді шығарамын. Міне, осылай. Сосын осыны үстіп тігемін. Қайтадан мына жақта жаңа жібім шыққан жері бар ғой, соны аламын. Одан кейін келесі петлядан іліп шығарамын. Бергі жағын тура жібім шыққан жерден саламын, бергі қабырғасынан шығарамын. Бұл жақта байқасаңыздар, мен екі қабырғасына бірдей алмаймын, тек қана бір қабырғасынан ғана аламын. Жіпті. Осылай мына жерге дейін тігеміз. Бізде осылайдан тұру керек. Тура осы жерге жеткен кезде кездесеміз.
Міне мен соңғы жақтарына келдім. Менің жібімнің шыққан жері мына жер. Осы жермен келесі петляның түбінен аламын. Шығарамын. Келесі мына бетінен мына жартысымен мына жартысының түбінен алып шығарамын. Мына жақта соңғы қалды. Мына жермен осы жер. Осылай болды. Астына қарай жіберіп жіберем қазір. Бізде міне осындай шапка пайда болды. Тігіп болғаннан кейін мына жері осындай тесік болады. Мына жақ біздің шапкамыздың төбесі. Төбесін қазір тігетін кезде мына жақта мұқият қарасаңыздар, міне бір узор кетті, жаңағы екі. Біздің әрбір тоқыған негізі бар ғой. Ең бірінші басында қанша 10 рядтан тоқыдық қой. Сол 10 ряд. Мына 10 рядтан соңында бір төбе қалған, міне біреу. Келесі екіншісінен екеу, үшіншісінен 3, 4, 5, яғни менде 5 төбе бар. Яғни 5 тал осындай шығып тұратын петля дейміз, звание дейміз. Осындай дөмпешік болып тұрады. Міне 1, 2, 3, 4, 5. Егерде үлкен размерге тоқитын болсаңыздар, бұл 6 болу керек. Яғни тағы да сіздер 10 рет қосасыздар. Сол кезде үлкен размерге 55, 56, 57 размерлерге жақсы келеді. Мынау менде 54 размерге дейін, даже 54-тің өзіне үлкенірек, сәл үлкенірек болуы мүмкін. Себебі менің қызымның шашының жаңағы шашы қалың, сол себептен деп үлкен қылып алдым. Міне мынау менің тігіп біткен жерім, инем. Енді төбесін қалай біріктіреміз? Мынау, міне мына жерді қарасаңыздар, осындай мынандай петлялар бар. Соңғы неміздің бұрған жері, міне осындай. Осы 5 петлядан өткіземіз. 1, келесі 2, одан кейін міне мына тұр 3, мына жер 4, мына жер 5 петлядан өтті. Осы әркімде біреуде 6 болуы мүмкін, біреуде 4 болуы мүмкін, біреуде 5 болуы мүмкін, менде 5 болды. Осы жерден қайтадан сөгетіліп кетпес үшін тура сол жерден тағы бір рет айналдырып өтеміз. Өздеріңізге сенімділік үшін 2-3 рет айналдырып өткендеріңіз дұрыс. Мінекей осылай. Қайтадан айналдырам. Осылай айналдырдым. Осы маған жеткілікті. Енді мен мына жіпті жасырамын. Негізі былайынан артқа қарай бір аяқ айналдырсаңыздар да болады. Артқа қарай тағы рет айналдырдым. Енді мен мына жіпті жасырамын. Осы бір жерлерге ақырын білдіртпей жасырып жіберуге болады. Мынау жаңағы шапкамыздың ішкі жағы болғандықтан осылайынан жасырып шығамын, ішкі жағына жасырамын. Енді артқа қарай. Артқа қарай жіберсеңіздер де мүмкіндігінше сөгетілмейді. Енді осы дәл түбінен қиылсам. Осындай болды. Енді жаңағы сырт жағынан қараған кезде бізде мына жерде ең бірінші бастаған жібіміз тұр. Оны қазір біз ішіне қарай жібереміз. Ішіне қарай жібермес бұрын көрсетейін. Міне мынау біздің шапкамыз. Ал мынау жаңағы тіккен жеріміз міне. Тіккен жеріміз. Бұлай істесек ешқандай да білінбейді. Осылайынан болады. Сәл жіңішкертсеңіздер де болады, не болмаса жуандатсаңыздар да болады. Сонымен біздің шапкамыз дайын.
мына жіпті жасырамыз. Болды.